кейбір көз тоқтатып қарашы. Әні менен адам затты әлдилеп, алдарына келді қазақ баласы. Құлағын тұр, құлыныма, әз қалам. Димаш менің өз перзентім, өз балам. Оның әні, аққу үні көлдегі. Боз үнгенін зары сонда боздаған. Ұлы дала, көк түркінің тұрағы, көк бөрінің ұлығаны, ұлы әні. Әлдилеген үні сонда анамның, атқа қонған батырлардың ұраны. Ертет сораймын тағдырдың баспалдағыз Тағдыр солай, бізге жерден танысмын. Тебіндіге теп қаттырып қан іштім. Азаттықтың жырмейді зарыққан, күркірімен найзағайдай намыстың. Соқпағына шырламай сон ізін, бабам салған бағзавенмен егізбін. Домбыраның шанағында күмбірлеп, күңірентіп, қорқыт тартқан қобызбын. Егі соққан ендіргемді қымтарғым, ерім дебем еншілеген сымқарғын. Ендалада еркін жүрген еліктің, тұяғының үні дебем тұлпардың. Әуеледі күй басы, әй ғаламшар бар нәсілді жинаша. Тамырында қан ойнаған қазақтың, шықты алдында дүр әлемнің димашы. Қайранбаевтың «Дүр әлемнің димашы» атты өлеңі қазақтың мақтанышы Димаш Құдайбергенге арналған туынды. Ақын оны дүр деп, яғни аса биікке самғаған бұлбұл құспен теңейді. Барлықтарыңызды осы өлеңді оқуға шақырамын.